Тікелей эфирде түскі жаңалықтар. Эфир тізгінде Жанар Меңдігерей. Енді қысқаша аңдатпа. Тағы да өрт, тілсіз жау енді Баянауыл ұлттық паркінде ойран салды. Атырау облысында шалғын көбелегі шаруаларды тығырыққа тіреді. Өнерліге өріскен көкпектілік балғындар қуанышы. Енді осы және өзгеде жаңалықтар толығырақ. Баянауыл ұлттық паркінде өрт шықты. Қызыл жалын шамамен 10 гектар алқапқа шарпыған. Тау шатқалынан шыққан өртке найзағай себеп болуы ықтимал. Тілсіз жаумен күрес шараларына 100-ден астам адам елу өрт сөндіру көлігі жұмылдырылды. Ұлттық паркке әкімдікпен ауыл тұрғындарынан құрылған еріктілер жасағы да көмек көрсетті. Өрттің шығу себептері жалпы аумағымен келтірілген шығын көлемі әлі анықталып жатыр. Баянауыл мемлекеттік ұлттық табиғи паркындағы кешегі өрт толығымен бақылауға алынды деуге болады. Ашық жаңағы өрттің тарауы тоқтатылды. Сонымен қатар жаңағы таудың жоғарғы жерлерінде орналасқандықтан толығымен өртке локализация әлі берілмейді. Ақтауда 700-ден астам отбасы 3 жылдан бері газсыз отыр. 16-шы шағын аудандағы берекелі шаңырақ кешенінің тұрғындары құрылыс мекемесі құр уәдемен алдап келгенін айтады. Бұдан бөлек тұрғын үйде су мен жылу жүйе болмайды. Жарық та сөніп қала береді. Ал алдағы уақытта мүлдем ажыратылуы мүмкін. Себебі құрылыс компаниясының қарызы салдарынан коммуналдық мекемелер осындай қадамға баратынын айтқан. Енді тұрғындар үйді қабылдап алған жергілікті әкімдік мамандарын да сотқа бермек. Қазір тұрғын үйдің коммуналдық қарызы 15 миллион теңгеден асқан. За воду, за свет. Біз коммуналдық төлемді застройщикке төлеп отырмыз. Яғни мемлекет балансына әлі инженерлік желер өтпеген. Сонда компания не істеген осы уақытқа дейін? Тариф тым жоғары. 5 айда 80 мың келіп тұр. Қалай есептеп жатыр? Енді коммуналдық қарыздарыңды төлемесеңдер сөндіріледі деп қорқытты. Тарифті біз халыққа, сол тұрып атқан тұрғындарға перерасчет жасап, бізге берген суммалардан перерасчет жасап, бұларға физическое лицо ретінде беріп отыр. Бізге қазір Маяк-Азатапром мекемесі 28 миллион қаражатты іліп жатыр. То есть қарыз сомасы сол себепті кеше су құбырын сөндірген шығар деп ойлаймын. Общий қарыз бар, ол жерде 3 объект кіреді, ол жерде берекелі шаңырақ та бар, ол жерде басқа да бізде объектілер бар, салынып жатқан сол объектілер кіреді общий. Қарыз сомасын өтеу бойынша халыққа да түсіндіріп айттық, кеше жиналысқа да әкімшілікте де болдық. Айттық халыққа, сіздер төлеу керексіз, енді басқа амал жоқ. Атырау облысына қарасты Махамбет ауданында шалғын көбелегінің жұлдыз құрты жайлаған алқап көлемі өсіп барады. Зиянкестер 1500 гектар жайылымды зақымдаған анықтады. Әзірге егіс алқаптары аман. Дегенмен шаруашылықтар алқаптарды өңдеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қалыптасқан ахуалға байланысты мамандар облыстың барлық аудандарын зерделеуге кірісті. Жалғастырайық, еліміздегі дауыс беру учаскелері алдағы референдумға тас түйін дайын. Бұл туралы орталық референдум комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіровке әр аймақтың аумақтық референдум комиссиясы төрағалары жеке-жеке баяндады. Сөздеріне сенсек, өңірдегі дауыс беру учаскелері қажетті құрал жабдықтармен толық қамтылған. Мүмкіндігі шектеулі азаматтар үшін де қолайлы жағдай жасалған. Айтпақшы, ел аумағынан тыс жерде жүрген 11350 Қазақстан азаматы дауыс беруге қатысады. Бақтың мәлімдеуі бойынша саяси науқан күні шетелде 65 дауыс беру учаскесі жұмыс істейді. 8 сағат тікелей эфирде ата заңға қандай өзгерістер енгізу ұсынылған жайлы айтып, танымал тұлғалармен сұхбат. Бұл телемарафон қазақ және орыс тілінде өтіп жатыр. Ерекшелігі көшпелі студия форматында. Эфир тізгінде танымал журналистер Дархан Абдуахит, Ләйла Сұлтанқызы, Айгүл Мүкей және Денис Кривошеев. Телемарафонның алғашқы қонағы мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов болды. Төменгі палата спикері алда тұрған маңызды науқанның мән маңызына тоқталып, өзгерістер жайлы егжей-тегжей айтып берді. Айта кету керек, телемарафон барысында еліміздің өзге аймақтарынан тікелей қосылымдар болып, зиялы қауым өкілдеріне де сөз беріледі. Бұндай сұхбатты хабардың студиясында, қазмедиада өзіміздің сол үйреншікті жерімізді өткізуге болатын еді. Ал бұл сұхбаттың басты ерекшелігі өздеріңіз көріп тұрғандай, мына әйнек шынының ішінде сол шынайы сұхбат болсын деп осындай бір
біздің ана дауыс беретін қазір таңда бір әйнек қой. Әйнек сияқты сондай бір атмосфераны беріп, бір халыққа бір өзгеше сұхбатты форматты ұйымдастырдық. Бұл мен ойлаймын, халық жылы қабылдап жатыр. Петропавл қаласында елтаңба авторы Шота Амануалихановтың 90 жылдығына арналған мемлекеттік рәміздер елдіктің символы республикалық конференциясы өтті. Жиынға мемлекет және қоғам қайраткерлері, зиялы қауым өкілдері мен жастар қатысты. Басқосу барысында сөз алған азаматтар көрнекті сәулетшінің өмір жолы мен оның тәуелсіз Қазақстанның дамуына қосқан сүбелі үлесі жайлы айтып берді. Ал іс-шара соңында Шота Амануалихановтың шығармашылық мұрасы 7 томдық жинақ кітабының тұсаукесері өтті. Жиынға оның ауылдастары да арнайы келді. Шота ағамыздың туған елі, туған жері, кіндігінің қанын тамған елі ол біздің Сырымбет елі. Міне бертінге дейін оның үйі бізде Сырымбетте бар. Қақымбек Салық екеуі бір партада отырып, бірге оқыған. Одан кейін міне өздеріңіз жақсы білесіздер, көп жылдар бойы ол еңбек етті, жұмыс істеді, міне қандай үлкен-үлкен дәрежелерге жетті. Но қайда жүрсе де ол елін ешқашан да ұмытпаған. Шығыс Қазақстан облысының Көкпекті ауданында оқушылар сарайы ашылды. Балалар жылының аясында пайдалануға берілген шығармашылық үйі 800-ден астам жеткіншекті қабылдай алады. Ал оқушылар үшін 53 үйірме жұмыс істейді. Әрі олардың басым бөлігі тегін, ал бұрынғы шығармашылық орталығының ғимараты әбден ескірген еді. Сондықтан жергілікті әкімдік биылдық аудан орталығындағы бос тұрған нысандардың бірін қалыпқа келтіріп, осындай әсем сарайға айналдырды. Енді мұнда балалар өнер, спорт және туризм бағыттары бойынша қосымша білім алады. Әзірге осы, амандықта қауышайық.